Үшінші В сынып оқушысы Ержанұлы Ернұр. Абай Құнанбаев, «Көктем». Жазғы түрі қалмайды, қыстың сызы, масатыдай құлпырар жердің жүзі. Жан жануар, адамзат анталасса, ата-анадай елжірер күннің көзі. Жаздың көркі енеді жылқысымен, жайраңдасып жас кірер құрбысымен. Көрден жаңа тұрғандай кемпір мен шал жалбаңдасар өзінің тұрғысымен. Қырдағы ел ойдағы елмен араласып, күлімдесіп, көрісіп, құшақтасып, шаруа қуған жастардың мойны босап, сыбырласып, сырласып, мауқын басып, түйе боздап, қой қоздап, қорада шу, көбелек пен құспенен сайда дуду, гүл мен ағаш майысып қарағанда, сылдыр қағып, бұраңдап аға түсу, көл жағалай мамырлап құм менен қаз, жұмыртқа іздеп жүгіріп балалар мәз, ұшқыр атпен зырлатып тастағанда, жақ жұрқ етіп ілінер көк дауылбаз. Жаңа пұлмен жамырап саудагерлер, диқаншылар жер жыртып егін егер, шаруаның бір малы екеу болып, жаңа төлмей көбейіп сәулетенер.